Кылмыстық кодекстегі Нұрсұлтан Назарбаевтың мүлкіне қол сұқпау кепілдігінің күші жойылуы мүмкін. Яғни мәжіліс депутаттарының бастамасымен әзірленген құжатта тұңғыш президентті көпшілік алдында қорлап, абыройына нұқсан келтірген үшін қарастырылған қылмыстық жауапкершіліктерді алып тастау ұсынылып отыр. Бұл 374 және 373-ші баптар. Демек енді Нұрсұлтан Назарбаевқа тіл тигізген адам жазаға тартылмауы ықтимал. Бұл түзетулер заңсыз сатып алынған активтерді мемлекетке қайтару мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасы аясында қабылданғалы отыр. Себебі референдумнан соң тұңғыш президент елбасы туралы конституциялық заңның күші жойылды. Әрі әділет министрлігі де заңнамаға осындай өзгеріс енгізу ұсынып, мәжіліс қарауында жіберілген растап отыр. Ал қазіргі редакцияға сай Нұрсұлтан Назарбаевқа тіл тигізіп, арнамысын жария түрде қорлаған адам 2000 айлық есептік көрсеткішке дейін мөлшерде айыппұл арқылы не 2 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айырылуы мүмкін еді. 374-ші бап бойынша Нұрсұлтан Назарбаевтың және онымен бірге тұратын отбасы мүшелерінің мүлкіне, тұрғын және қызметтік үй жайларына, жеке және қызметтік көлік құралдарына қол сұқпау кепілдігін бұзғандар 5 жылға сотталады. Заң жобасы шеңберінде қылмыстық кодекстен тұңғыш президентті көпшілік алдында қорлау және оның абыройы мен қадір-қасиетіне нұқсан келтіру, сондай-ақ оның суретін бүлдіру, оның заңды қызметіне кедергі жасау, тұңғыш президентке қол сұқпаушылық кепілдігін жою үшін қылмыстық жауапкершілікті көздейтін 373 және 374-ші баптарды алып тастау жоспарланып отыр.